Сюжетті өлең. Көрініс: жоғалған сыйлықтар. Көрініс барысы: Балалар дайындықпен жүр. Сахна шарлар мен гүлдермен безендірілген. Бірақ гүлдер мен шарлардың бір бөлігі жоғалған. Жүргізуші: Балалар, дайын ба бәрі де? Аналарға ән де, би де, сән де. Ал гүлдер мен шарлар қайда екен? Жоғалып кетті ме, кім алды екен? Балалар абыр сабыр іздей бастайды. Әли, бала 1: Шарлар да жоқ, гүлдер де жоқ. Қайда кетті, білмеймін. Барлығы бар еді ғой. Кім жасырды, көрмедім. Аяулым, бала 2: Мүмкін, желмен ұшып кетті жасырынған бір жерге. Іздейік біз жылдам, табамыз біз бірге. Сиқырлы қуыршақ, бала 6, бұрыштан шығып күліп сөйлейді. Сиқырлы қуыршақ: Іздемеңдер бекерге. Мен тығып қойдым бәрін де. Тапсаңдар, қайтарып берем. Әзілдескім келгенмен. Айдар, бала 3: Қуыршақ, сен не істедің? Сыйлығымыз жоғалды. Аналарға не береміз? Бұл қалжың дұрыс болмады. Сиқырлы қуыршақ: Сабыр етіңдер, достарым. Жұмбақ жасырайын, шешіңдер. Жауабын тапсаңдар тезірек, сыйлықтарың жетер сендерге. Қуыршақ жұмбақ айтады. Сиқырлы қуыршақ жұмбақ: Үсті көк, іші жұмсақ, ауа толы дөңгелек. Онымен біз ойнаймыз. Көңіл шаттық, күлкі көп. Бұл не? Аружан, бала 4: Бұл шар. Сиқырлы қуыршақ: Дұрыс айттың, міне, шар. Келесі жұмбақты таппасың. Жауабын тап көрейік. Ақылдарың жетер ме? Жұмбақ 2. Жапырағы жасыл, күнге қарап бой түзейді. Әдемі иісі бар, анамызды қуантар. Бұл не? Әли, бала 1: Гүл. Сиқырлы қуыршақ: Дұрыс, міне, сен таптың. Гүлдеріңді қайтардым. Енді бәрі дайын ғой. Әніңді де бастай ғой. Балалар гүлдер мен шарларын алып, қуанып ортаға шығады. Тапқыр бала, бала 5: Мәселені шештік біз. Қуыршақпен де дос болдық. Анамызға сыйлығымыз, міне, әзір болды шын. Музыка қосылып, балалар ән айтып, би билейді. Барлық балалар хормен: Анашым, саған мың алғыс! Сүйіспеншілік шексіз бізден. Жүргізуші: Балалар, жарайсыңдар бәрің де. Татулықпен жеңдіңдер. Мерекең де тамаша. Аналарға арналды.